Я жақын ұстаз, барынша енді дұрыс жеткізе білдіңіз. Енді мынау зікір демекші мен сұрағым келген. Мысалы адамдар сұрап жатады, жалпы оқырмандарымыз, бауырларымыз. Енді әлбетте түсінікті ғой, біз Алланы еске алған сайын ол жүректеріміз тыныштық табады. Дегенмен зікірдің әдептері қандай, жағы оны міндетті түрде дәретпен айту керек па, болмаса оның өзінің айтатын бір ережелері бар ма деген секілді сұрақтарды қандай стойкада айту керек дейсің ба? Сондай нәрселерді айтады ғой жалпы. Бұл қажеке кез келген сөздердің мұрадифтары болады. Мұрадиф деген антонимі не болмаса синонимі болады. Алланы еске алу деген нәрсе бар ғой. Алланы еске алу дегеннің антонимі қандай? Синонимі екінші жағы. Алланы ұмытпау деген сөзге келемін. Осы міне. Негізгісі Алланы еске алу деген сөздің негізгі мағынасы Алланы ұмытпау деген сөз. Қажеке, Алланы ұмытпау. Өзіңді жаратқан, бір сасық суды айналдырып алып кеп, үлкен ұлағатты адамға айналдырған, біреулерге ақыл айтатындай дәрежеге жеткізген, сен кімсің деп сөйлетіп қойған, сондай дәрежеге дейін жеткізген, сені жоқтан бар қылған Алла Тағаланы ұмытпау. Бұл сенің мұсылмандық борышың қажеке. Сол, бұл зікір деген сөз Алланы еске алу. Демек не деген сөз? Бұл Алланы ұмытпау. Қай кезде де Алланы ұмытпау. Алла көріп тұр деген нәрсе. Ихсан дейді ғой, ихсан. Алла мені көріп тұр деген нәрсе. Және не дейді? Субханалла. Бұл Аллаға түбіндегі мағынасы не болып келеді сонда? Бұл Аллаға толығымен бой ұсыну дейді. Сен бір адаммен ұрсасың, бақылдасып ұрсып жатсың, пайғамбар саллаллаху алейхи уассалам айтқан, өзінікі дұрыс бола тұра, екі сөз айтады осы жайлы, өзінікі дұрыс бола тұра ұрыстан бас тартқан адам дейді, ода Алла тағаланың бір сипаты болады дейді. Әлі афу деген Алла тағаланың сипаты бар. 99 Алла тағаланың көркем есімін аш, 82-сі болу керек. Ашып қара, әл афу деген Алла Тағаланың сипаты бар. Бұл Алланың сипаты, қажеке, кейбір адамдарда осы әл афу деген, мысал мейірімді, кешірімді деген нәрселер бар ғой. Бұл аттар Алла Тағаланың аты көркем есімдер. Кейбір адамдарда болады. Бұл деген сөз мен Алла Тағалаға ұқсаймын екен деген сөз емес. Бұл адамдарға мүмкін нәрсе. Ал мысалы, рахымда Алланың қияметтегі рахымы жайлы. Аллаһу самад. Алла жалғыз. Алла еш нәрсеге мұқтаж емес деген аттар олар бізге тура келмейді. Ал мейірімді, кешірімді, жомарт, қолы ашық деген сияқты да деген мағыналары келеді. Пайғамбар сам айтады осын. Өзінікі дұрыс бола тұра ұрыстан бас тартып кешіріп жіберген адам ол әл афу деген Алла тағаланың сипаты ол адамда бар болады. Екіншісі өзінікі дұрыс бола тұра ұрыстан бас тартқан адамға Алла тағала жәннаттан бір үй дайындайды. Енді сен бір адаммен ұрысып қалдың, сенікі дұрыс, жарайды сенікі дұрыс, бірақ сен мұсылмансың, сен негізі мақсатың жәннат еді. Сен сол жерде біреу саған ей арман, оңбаған ит екенсің деп жатқан кезінде сен не дейсің? Лә иләһә илләллаһ, лә иләһә илләллаһ деп тұрасың ба? Енді қазір мен сөйтіп тұрамын десең енді шешсе ана маскаңды қойсайшы арман, түрің айтып тұр ғой демес екен деп ше. Менде де сондай қызуғандымыз ғой ондай сәтте шынымен. Ондай кезде не болады сонда? Сен ондай кезде алланы шынында да алланың бағанағы берген уәделерін еске алмайсың. Сенде осы кезде зікір деген алланы еске алу деген нәрсе былайша айтқан кезде ол функцияң сенің жұмыс істемей қалады. Мен деген нәрсе басталады.